Құдай-ай, бақ пенен қатар жүреді деген осы екен ау. Бақ деген мінекей, мынау мінекей тақ. Мынау әжемнің берген шляпасын киіп алайыншы. Қалай? Жақсы ма? Бастықтар қалай жүретін еді, Құдай-ау? Құдай, қалай жүретін еді, ойбай. Қашыншы өзім жүрісіммен жүре берейінші. Құдай-ай, отырайыншы. Аппа, күшті екен ғой. Ей, ұры! Болмайды екен ғой. Қорқып кетуі мүмкін ғой. Былай отырсамшы. Тағы болмайды. Құдай-ай, мынандай қарным болса, бүйтеді. Мә, саған телефон қаптап тұр ғой. Әжеме звондап жіберейінші. Әженің арқасы ғой. Алло. Алло. Ай, бұл қайсың? Бұл қалай, бұл қайсың деме, бұл бастық қой, бастық. О, құлдығым ғана, құлыным. Құттарыныңа қондың ба? Әжеңнің мафиясының қандай екенін көрдің ғой. Бір звонок. Ай, басыңа тақияңды кидің бе, атаңның қасиетті тақиясын? Кидім, әдем, жақсы болып тұр. Аяғыңды жылыста, ішіңе жел қарысып қалмасын. Жармаңды жеуді ұмытпасасын. Әже, олай айтпашы, бір өмір естіп. О, құлыным ғана, жан қызым, қара құмалағым менің. Болды деймін. Әй, кешкі асқа келмейсің бе? Бармаймын, бармаймын. Мен асым бар, барып кешкі ас ішіп отырсам мен. Жұмысты кім істейді сонда? Ойбай, жұмыс деп түнейсің бе соған? Түнеймін осында. Үйге қайтпайсың ба? Жұмыс істемеймін, жұмыс істеймін. Мен барып тамақ ішіп отырайын, ал жақсы, тамақ ішіп отырайын. Жұмысты кім істейді сонда? Ой, шаршы қызықсың сен бұл шай. Әй, сен қарап отырма онда. Жан-жағыңа команда жасақта. Бастық болған адам командасын жинайды ғой жан-жағына. О, әже, дұрыс айтасың, мен нағып отырмын не? Мен команда жинауым керек. Сен неге маған нағып звондай бересің, сен өзің мазаны алып қайта-қайта звондай бересің, а? Болды, таста ана трубканы, давай, давай, таста, давай, кончай, давай, таста. Міне, қалай жұмыс істейсің? Звондай береді, звондай береді. Спокойно бір жұмыс істей алмайсың. О. Так. Әй, ана келіп кетіп жүретіннің аты қалай еді өзі? Официант! Ой. Ей, Құдай-ай, аты қалай еді ананың? Секретарша! Секретарша деймін. Секретаршыны көрсің ба, қарағым? Қанша сыпырсаң да күнде тазалықты келді білмейді. А? Ай, тартшы аяғыңды. Астыңның бәрін былғап тастапсың ғой. Тұр мына. Ал мынауын. Шемешкені шаққан кім? А? Шемешкісін неге шақасың? Айналайын, мен шырағым ау. Ай, айналмай ақ қой маған. Білдің бе? Конторға келгенде бас киімді алу керек. Былай тұр. Қоқиды да жүреді бұлар. Бері кел. Екінші аяқ киімің қайда? Екінші аяқ киімің қайда деймін мен саған. Қай тесіктен кіріп кеттің сен? А? Неге кіргізеді олар? Ей, осындай қаңғып жүрсіңдер сендер. Шұбырып, шеш аяқ киіміңді. Екінші аяқ киімің қайда? Пакетің қайда? Аяқ киіміңді салып алып келетін. Айналайын, мен Айналма мен, айналма. Мен деген осы. Әй, осыңды да қой. Кенделердің талайын көргенбіз. Не болса соны сұрап келесіңдер. Қалтама сал. Әй, ештеңені қорқытпай отыр. Ұқтың ба? Үй, қап-қара болған албастығына. Кетті ма? Олай, зәрен алды ғой мынау. Әй, қойма дедім. Зәремді алды ғой мен. Кім шақырып еді мен жаңа мен? Кім шақырып еді мені? О, секретарша. Секретарша. Құдай-ай, секретарь деген бола ма? Секретарь деген бар ма, жоқ па? Секретарша. Сәлеметсіз, ағай. Ей, ей, қойшы. Мойныма, мойным ауырып кетті ғой. Ағай, орныңыз құтты болсын. Әумин, айналайын. Сіз ағай бар ғой, үлкен бастық боласыз. Сіз өсесіз бар ғой, ағай. Сіз әкім боласыз, ағай. Сіз үлкен бастық боласыз, ағай. Сіз өсесіз бар ғой. Үлкен бастық боласыз. Өсесіз, бастық боласыз. Ай, тұра сен. Аузым қышайып барады. Ай, көп айта бермеші, айналайын, аузым қышайып кетеді. Ай, мына секретарша деген осы қыз бала болатын сияқты, еркексің ғой, шырағым. Не, ұнамай тұрмын ба, не, ағай? Не по тема болып тұрмын ба, не? А, темасың ғой енді, дегенменен бірақ. Ердім бояп алыпты ғой мынау. Цветі нормальный ма, ағай? Нормальный, нормальный. Құтты болсын, ағай. Шырағым, сенің атың кім өзі? Атың, есің, атың? Менің атым Бердақ. Бірақ подружкаларым бәрі Бетбақ дейді ғой маған. Ничего, айта берсін. Бетбақ, сен әлгі, сен осы арада әлгі ана келіншек танисың ба? Мен Алматыдағы Ливой келіншек танимын ғой. Жоқ, танығанда айналайын, мен ана хоккей ойнап жүрген келіншекті айтамын мына осы арада. Не, хоккейші келіншектер кіріп кетті ма, не? Жоқ, әй, ана. Алматының Еден жуып жүрген, еден жуып жүрген келіншекті айтамын ана, еден жуып. Өй, ана, кім ба, уборщик? Ницца. Ницца, Ницца. Жінім келді соған ғой. Стерва қатын ғой. Ұрысқақ қатын ғой. Сауатсыз ғой, оқып оқымаған ғой. Жінім келеді. Мыстан кемпір жоқ. Естіп қалады, естіп. Жай, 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 бер. Швабрасын тұсамайды, мыстан кемпір сияқты. Қой деме. Жінім келді соған бұны. Ай, сен, сен сол ана Қадырды, Қадыр бар ма? Алпыш Қадыр. Қадыр деген мен класстасым ба? Ай, жоқ, ай, сен ананы Қадыр не дейтін еді? Ой, кадр деңізші. Сол список. Список. О, соны алып қойшы маған. Сіз келеді деп арнайы дайындап алып келген спискам міне. Мінекейіңіз. Ой! Ойбай! Мінекейіңіз. Әкел. Түспетті. А, ничего, ничего. Нечайно, нечайно түспетті. Ничего, ничего, ничего. Өзім аламын, өзім аламын. Түспетті. Так, аты жөні кім? Тамыргүл Тазалықовна, екінші бетте тұр. Қайда? Екінші бетте. Тамыргүл Тазалықовна, жақшаның ішінде пылесоска. Осы ма? Сол. Так, Бетбақ, сен былай қыл. Самая такая. Сол Тамыргүл Тазалықова? Иә. Осы мекемеден бүгіннен бастап еден жуатын қызметінен босатылсын деген приказ шығар. Болды ма? Дуғыл шапалақ. Дуғыл шапалақ. Баяғыдан мечтать етіп жүрген бар ғой, ағай. Шығарып жіберемін қазір. Желкесін ұстап теуіп-теуіп шығарып жіберемін. Теуіп-теуіп. Мен кетіп баратырмын шығарып жіберуге. Кетіп баратырмын шығарып жіберуге. Ойбай! От мінекей, жұмысты осылай істеу керек. Өзі міне ол. Басқа шығарып қоямыз онда. Міне көрінді. Міне звондай бер. Қалай жұмыс істейсің? Қалай жұмыс? Қалай? Айта, қалай жұмыс істейсің? Алло. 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 Е. Бұғай бала. Міне бұғай бала деп бастайды. Бұғай бала деп. Кімсің сен? Бұғай бала деп. Бұл бастық. Немене? Тоқта. Сен кім болсаң да бәрібір маған. Бұл қаржы басқармасынан Бәкең. Бәке, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Амансыздар ма? Үй аман балдарсың ба? Жақсы, жақсы. Әй, інім, саған не болды? Не болды? Тамыргүл тазалықованың орнынан неге қозғайсың? Тамыргүл тазалық? Жоқ, әлде қаржыдан қалғың келіп жүр. Жоқ, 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 о не дегеніңіз, Басеке, ойбай, не дегеніңіз ол? Ол келіншек біздің команда. Тамыргүл тазалықова болғанда мен жаңағы команда нағыл нетейін деп едім ғой. Ай, інім, ол келіншек біздің командадан. Ұқтың ба? Тиісуші болма. Жақсы, әлде. Қайтадан соғушы болмайды. Жарайды, жақсы, жақсы, жақсы. Таң, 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 таң. Тамыргүл тазалықова дейді. Қаржы басқармасынан құрылды. Ойбай! Алло. Ау. Қалайсың, жағдай қалай? Жақсы, жақсы. Шалқардан соғып тұрмын, шалқардан. Қаяқтан? Сен немене? Өмір сүру не? Тойғызды ма? Мойның жұлам, сүмелек, сирағыңды сындырам, ұқтың ба? 36 тісіңді санап аласың. Сен мойныңды бар ғой, 360 градусқа бұрып жіберем, ұқтың ба? Тамыргүл апайға неге тиісіп жүрсің? Ол біздің команданың адамы. Орнынан қозғаушы болма, ұқтың ба? Жалақысына тағы полтора қос ұстап түсін. Жақсы, тағы хабарласам, бе? Жақсы, сау бол, давай. Жақсы, жақсы. Алло. Алло. Саламатсыз ба, ағай, өлі? Ау. Ағай, саламатсыз ба? Иә, иә, иә. Не болды сізге, ағай? Иә, иә, саламатсыз, саламатсыз ба, айналайын, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Ағай. Ау, ау. Сіз тамаша адамсыз ғой. Сіз әдемі ақ ағайсыз. Ағай, Шымкенттен соғып тұрмын, ағай. Ағай. Ау. Ана сіздерде істейтін Тамыргүл тазалықованы орнынан қозғамаңызшы. Не болды сізге? Қозғамаған дейін шырағыма мен приказ шығарып қойып едім, мен сол приказды. Приказды қайтадан өзгертуге болады ғой, ағай. Болады ғой, иә. Жарай ма, ағай? Болады ғой, иә. Ағай. Өзгерте салармыз бірдеме қылып. Ағай, сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Рахмет сізге. Жақсы. Таң, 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 таң. Ойбай, мынау. Ойбай, мынау соңғы звондаған жақсы екен. Ағай деп сызылып тұр, ей. Так. Бетбақ! Аты қалай еді өзінің? Бердақ! Батпақ десең де жарасады бұған. Кукари-ку-кук! Ойбай! Қорқып кеттіңіз бе? Мына жақтан шығып кеттім. Ағай, шығарып жібердім. Желкесі Тамыргүл тазалықованы. Теуіп-теуіп шығарып жібердім. Не в тему, есіктің алдын сыпырып жүр, бүйтіп, бүйтіп. Ай, шырағым-ай. Сол Тамыргүл тазалықованы шақыр. Жоқ. Сол Тамыргүл тазалықова туралы сен не білесің осы, қарындасым ай, айтшы, інім ай, айтшы. Бәрін білем, ағай. Не білесің? Оқымаған, стерва, ұрысқақ қатын. Дым сауаты жоқ, үйінде 2 сиыры бар. Сосын мынандай күшігі бар үйінде. Күшігінде сиырында саруам жоқ, айналайын ай. Мен не білесің соны айт деп тұрмын мен саған. Ой, айналайын, жаман болса да бір жақсылық бір қасиеті болады ғой оның. Анау жоғары жақта бір ағалары не, былай. Телефон соғып қойды ма? Жоқ, енді телефон соқпағанда енді білгім келеді де енді, айта берші. айналайын. Соққан ғой. Мандраж ұстап тұрсыз ғой. Сіздің алдыңыздағы ағай да өйстіп мандраж ұстаған да. Сосын жоқ болып кетті, көрмей қалдық қой. Сөйтті ма? Оның тума туысы көп қой. Тамыргүл Тазалықова туралы айтшы маған. Көп. Айт, айт. Естимін, мен тыңдаймын. Оның Алматыда финансовый полицияда бір ағасы бар. Бір әпкесі Шымкентте коммерсантка. Братандары бар, шалқардікі, түрмеден шыққан. Мынандай пышақтар бар, пышақтап тастайды. Қан-қан мынандай пышақ, мынандай пистолеттер бар. Ду-ду-ду-ду, ду-ду дейді. Атып тастайды. Жақында ғана шықты. Әнеу күні үш балам пышақтап кетті. Деймін да. Не болды, ағай? Мандраж еріп жатсыз ғой. Жоқ, былай. Тоқтай, енді айтпай ақ қойшы, айтпай ақ қойшы. Тамыргүл Тазалықова. Жоқ, жұмыстан шығып кеткен ол. Үстіне сыпырып жүр. Тамыргүл Тазалықованы шақырдым ғой мен саған. Жоқ қой, приказ шыққан ғой. Шығарып жібер деген. Енді қалай болады енді? Ағай, келіңіз мұнда. Орныңызға келіңіз. Қорықпаңыз, келе беріңіз. Келсеңізші енді мұнара. Сізге айтамын я. Сіз бастық екенсіз ғой, келіңіз. Тұра берейінші осы жерде. Отырыңыз. Сіз бастық атапсыз, отырыңыз, қорықпаңыз. Ешкімнен қорықпаңыз сіз. Орныңыз құтты болсын. Әуен, айналайын. Мына Бердақ маған ештеңе айтпаған, мен білмей қалғанмын. Сіз жаңадан келген бастық екенсіз ғой. Иә, иә. Сен неге маған айтпайсың, е? Бастық өзгерді деп. Жаңадан бастық келіп жатыр деп неге айтпайсың? Маған айтып тұрсың ба? Енді саған айтпай, енді кімге айтып тұр? И кәпір ғана. Не еркек емес, не ұрғашы емес. Біліп жүру керек, информация. Құлақтар керек, құлақтар. Сен сияқты өсек теретін уақытым жоқ, білдің бе? Тазалық сақтау керек. Это моя работа, между прочим. Ернін бояп алды дейші. Ана сен менің помадыммен бояп алғансың. Ана шырпы тығатын помадаң қайда? Жұмысың болмасын, білдің бе? Шырақтарым, айналайындар. Немен боясам да өзім білем. Артынан ұрысасыңдар. Тамыргүл Тазалықова дегенсіз ғой, Мен, иә. Шырағым, мен саған бір жақсы жұмыс дайындап қойдым. Қандай жұмыс? Мен осы мекемеге келіп жатқан бастықпын ғой. Сондықтан осы мекеменің бастығының орынбасары боласың бүгіннен бастап. Құтты болсын, айналайын, құтты болсын. Сосын мына сыпыртқыменен қоштасасың, маған бер әкел. Тоқта, сыпыртқымнан айырмаңыз. Ағай, ағай, екеуіңіз сыпырыңыздаршы, бүйтіп, бүйтіп. Сыпыртқымнан айыра көрмеңіз. Сонда орныңызды басам ба? Қалай? Түсінбей қалдым. Менің орынбасарым боласың, орынбасарым. Орныңды басып тұрам ба не? Қалай орныңды басам? Бердақ айтшы, қалай басатынымды? Ағай кетіп қалғанда бүйтіп орын басып тұрасың, бүйтіп. Бүйтіп, бүйтіп басып тұрасың. Айналайын, қалжыңды қоя. Сіз сонда, сіз өліп қаласыз ба не? Құдай сақтасын, қарындасым, олай айтпаңыз. Құдай сақтасын. Былай болады. Ана жақта сенің өзіңнің бір кабинетің болады. Сол кабинетте отырып, осы мекемеде болып жатқан бүткіл проблемаларды шешесің. Шешінесің. Ана жақта отырып орныңызды басам ба сонда? Аяғым жетпейді оған. Айналайын, сол кабинетте отырсаң болды маған. Сен сол кабинетте отырсаң болды. Сосын еленіңді жуа бер, сыпыра бер. Құтты болсын, айналайын, бар. Жұмысың. Жуа беремін ғой. Қызметіңді істей бер, бар. Қызметіңді құтты болсын, айналайын, бар. Жұмысыңды істей бер, шаруаңды істей бер. Шашаң, шашаң етпей, қозарып тұршы. Түбі жете алмайды ағай, балетке қатысқан ғой. Қашып кетемін ғой ағай мен. Ол деген Тамыргүл Тазалықова. Тамыргүл Тазалықова қандай, а? Тамыры деген тереңге кіріп жатыр ғой, көрдің бе? Ой, ертең ана Шымкенттен алған огурцы, помидор, қияр, огурцы ала қауын қарбызымызды алып барып ана Ақтөбеге өткіземіз. Ақтөбенің арағын осында келіп өткіземіз. Ой, сонымен мына мекеме өседі ғой, шырағым, көрмейсің бе? Тамыр деген тереңге кетіп жатыр, көрдің бе? Менің тамырымды білмейді екенсіз ғой. Менің тамырымды білмейді екенсіз ғой. Менің тамырым деген мына Алматыдан кіреді да, Америкада Белый домның алдында шықтыр бүйтіп. Джордж Буш жұмысқа келе атып, менің тамырымды ұстайды. Мына бетбақтың тамыры ғой дейді. Сіз ағай қалай-қалай адамсыз ағай? Шығартып жіберейін ба жұмыстан? Нервничать кеттім ғой ағай. Кеттім. Алло. Ай, құдай, ай, әже. Алло, әже. Алло. Оу, құлыным, не болды? Істемеймін, кетем. Не болып қалды? Мана жұмыстан кетем. Айтқан жоқпын ба, бастық болу оңай емес. Айналаңдағы істетпейді команда дұрыс жинамасаң. Істемеймін, кетем, жұмыстан кетем. Қайда кетесің енді? Мен қайда білейін, кетем. Сен білесің кететін жерімді. Қайда барасың? Маған жұмыс тауып бересің басқа жерден. Мен ана шопыр-мопыр болмаймын. Маған жұмыс тауып бересің, болды, все. Ой, әжеңнің мафиясы мықты ғой, жетеді ғой менде таныс тамыр. Қазір бір звонок тастайын. Ай, сен қара домалақ? Ау. Сен республика сарайына директор боласың ба? Болам. Қазір мен онда тиісті адамдарға соға берейін. Кеттім мен онда. Міне кеттім. А, бетбақ! Бастық!